Кешірек мақсат, Алматы облысы әкіміне қатысты қандай шу шықтан? Кешір ғасқар, Амандық Батталыптың білім гранты шеңберіндегі дау күннен күнге ушығып жатыр. Ашынған атаналар әкімді көпшілік алдында жайғана жарнама жасады деп наразы. Айтуларынша әлеуметтік жағдай төмі немесе көп балалы отбасынан шыққан түлектерге және жетім балалардың кейбіріне биыл облыстық әкімдіктің өзі тегін білім грантының сертификатын таратып берген. Бірақ жоғары оқу орындарына құжат өткізетін кезге жеткенде шенеуніктер аяқ асты түрлі сылтаулар айтып, әкім гранты тізімінен сызып жатыр деп атаналар шамданып отыр. Менің балам бұл сертификат арқылы грант алмаса, алмай-ақ қойсын. Мен оған келісемін. Бірақ сіздің телеарна арқылы мен әртүрлі деңгейдегі әкімдерге айтқым келеді. Құрметті әкімдер, жетім, жесір балалардың арқасында, жаны жаралы жандардың арқасында өздеріңізге пиар компания жасамай қойыңыздар. Анар Бөлекбаева әкім грантындағы қойылған талаптардың барлығынан мүдірмей өтіп еді, енді сан сылтау мен тізімнен сызып тынды дейді. Әлеуметтік аз қамтылған отбасының тегін білім алудан қағылуына айлық кірістің 25 мың теңгеден асып кетуі себеп болған. Кесірінен тегін білім алуға берілген сертификат жоғары оқу орнына жолдама болмай қалған. Сора қызы сол, енді балам бір жыл бойы оқуға түспей, бос жүретін болды дейді жалғыз бастана. Енді бала мына қағазда көрсетілмеген өзінің әлеуметтік жағдайының төмен екенін растау керек деген басқаша жаңағы талаптар қойылып отыр. Сәуір айында беріп, сонда өздерін жарнамалап алған Алматы облысы үшін ұят дүние деп ойлаймын. Анар Бөлекбаеваның баласында сертификатты халық алдында қошеметті түрде алып, артынан жоғары оқу орнында ақысыз оқудан алынып тасталған басқа 31 түлек бар. Ата-аналардың айтуынша, әубасты оларға қойылған талапта отбасының айлық табысын есептейміз делінбеген. Әлде облыстық білім басқармасы асығыстық жасап, ата-аналарға түсіндіруді ұмытып кеткенде, ол жағы белгісіз дейді тұрғындар. Грант сертификат туралы мәселенің анығын білу үшін облыстық білім басқармасына барған едік, басшысы орнында болмады. Алматы облысы әкімінің грантіне жалпы 91 бала ие болған болатын. Енді бұл тізімнен бірден 31 бала түсіп қалды. Себеп отбасының айлық табысы көрсетілген межеден асып кеткен. Ал ата-аналардың болса өкпесі қара қазандай. Балаларымызды көпшілік алдына шығарып, аз қамтылған отбасы қатарынан деп сертификатты салтанатты түрде табыс етіп, енді шешуші сәтте сіздер аз қамтылған отбасы қатарына жатпайсыздар деп тізімнен алып тастаған. Ал енді 31 баланың жағдайы қалай болмақ, ешкімге белгісіз. Самал Қабышева, Жеңіс Батырғалиұлы, Информбюро 31-ші арна, Алматы облысынан.